Өзге тақырыпқа ойыссақ, Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жылдығына орай бейбітшілік және келісім жолымен экспедициясы біздің өңірге келді. Қадірлі қонақтар арнамыздағы жаңа күн бағдарламасына қатысып, тілшімізге сұхбат берді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қазақстан халқы ассамблеясының бейбітшілік пен келісім жолымен халықтық экспедициясы Қазақстан этностарын біріктіру және үйлестіруге сондай-ақ Қазақстан халқының мәдени мұрасын насихаттауға бағытталған жыл сайынғы жоба. Біз Павлодар облысына келіп, біріншіден достық үйінде болдық. Достық үйінің бүкіл жұмыстарымен таныстық, және сол жердегі әртүрлі этномәдени орталықтармен таныстық. Павлодар облысы бойынша 24 мәдени орталық бар екен. Соның ішінде шешен ингуш орталығы да бар. Бұл жердегі орталықтардың барлығы дерлік өздерінің тілдерін, мәдениетін сақтап және соны бағанағы дәріптеп жатыр екен. Экспедиция мүшелері Павлодар қаласында бас қосып, ұлтаралық татулықты, халықаралық бірлікті насихаттайды. Бұл ұстаным елімізде әбден орныққан деуге де болады. Десе де бұл бірлікті жастар арасында жаңғыртқан жөн. Басты мақсатымыз бұл өңірлердегі қандай айырмашылық бар екен Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысы жайында біздің жалпы халқымызға осындай бір ақпарат жеткізу, ақпаратты қалай жеткіземіз десеңіздер, әрінде әлеуметтік желі бойынша біздегі бұл экспедицияның екінші атауы пресс-тур деп аталады. Бізде блогерлер, журналистер және мен сияқты тіл жанашырлары қатысуда. Қонақтар әр ұлттың мәдениетімен жеке танысуға мүмкіндік туғанын айтады. Черкес, финно-угор және де румын этностың өкілдері бар екен, және де оларға да барлықтарынса бірдей жайға жасалған өздерінің жаңағы жиналатын жұмыс жасайтын кабинеттері де бар, және де өздерінің мәдениеттерін, өздерінің тілдерін, жаңағы өздерінің жастарға деген осы мәдениетін өздеріне қалдырып кету үшін және де оқыту кабинеттері бар екен. Шынымен де біз өте қатты риза болдық. Жалпы экспедиция құрамында 10 адам бар. Олар бұған дейін Алматы, Түркістан, Шығыс Қазақстан облыстарында болған. Мұндай сапар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Қымбат Садық, Дәурен Сыздық, ЕТС ақпарат.